29 тамыз халықаралық ядролық сынаққа қарсы күрес күні. Талай жанның өміріне қатер төндірген орынның өткен тарихына оралсақ. 1949 жылы 29 тамызда алғаш рет атом бомбасы қару сынағынан өткізілді. Сол сәттен бастап 40 жыл бойы 400-ден астам ядролық жарылыс болса, оның 116-сы жер бетінде жасалды деген дерек бар. 1991 жылдың 29 тамыз күні жерімізбен халыққа азап тартқызған милитаризм ең сұрапыл сынағы заңды түрде тоқтатылған. Осы бір ауыр күнді бастан өткерген азаматтардың бүгінгі пікіріне құлақ түрелік. 1949 жылы полигон сынағынан зардап шеккен аймақтың бірден-бірі Абралы ауданы болды. Осында жер бетіндегі сутегі бомбасы жарылғанда қайнар елді мекенде 42 адам арнай тапсырмамен қалдырылыпты. Алайда сынақ барысында оның бірде-бірі тірі қалмапты. Негізінен ауыр зардап шеккендер қайнар мен саржал тұрғындары екенін ғалымдарда растайды. Сол кезде бұл аймақ тұрғындарын көріп қасірет қорлықтарына ет жүрегі езіле шарасыздық танытқан халық көп болған. 21 жарылыстан соң әлі 18 бар деп естіген соң 1989 жылы 28 ақпанда Алматы қаласындағы жазушылар үйінің алаңы митинг өтті. Осы жиында АҚШ, Франция мемлекеттеріндегі ядролық қаруды сынауға қарсы қозғалыс күштермен бірігуге арналған шешім қабылданды. Осыдан соң Невада Семей қозғалысы қоғамдық ұйым ретінде мемлекеттік тіркеуден өтіп, оның президенті болып әйгілі ақынымыз Олжас Сүлейменов сайланды. Ол жарылыс тоқтатылсын, полигон жабылсын деген жалынды ұран ұстанған. Нәтижесінде 1991 жылы полигонды жабу туралы елбасы жарлығы шықты. 2015 жылы Айғақ телеарнасының арнайы түсірілім тобы Шығыс Қазақстан өңіріне жасаған сапарында осы бір мекеннің бүгінгі жағдаймен танысып қайтқан болатын. Байлығымыздың үстінде атом бомбасын жарып, бүткіл әлемді таңырқатқан сұрақай сұмдық осы жерде болған. Бұл ен далада болмаған. Мынандай ғажап жер, өте сұлу өлкеде біздің ұрпағымызға қалатын мұралы жерлерге осындай қасіретті әкеліп, біздің елімізді мыңдаған адам түрлі ауруларға ұшырап, ұлан елімізді ғажап жерімізді кейінгі ұрпаққа мұндай қасірет әкелмеуге бәріміз күшіміз салуымыз керек. 2009 жылы бұрынғы лагердің орнында ядролық сынақтардан құрбан болған азаматтардың рухына арналып арнайы ескерткіш салынды. Ескерткіште отбасы шаңырақ ошағын ядролық жарылыс қиратқан стела бейнеленген. Ал сол бір нәубетті бастан өткер бүгінде денсаулық зардабын тартқандардың бірі Кәріпбек Күйіков. Я хочу сказать, что Казахстан, наверное, первый открыл свою ладонь и показал миру, что у нас в руке нет камня, что у нас открытая ладонь, и любые страны могут спокойно иметь отношения с Казахстаном. Поэтому в первую очередь, конечно, люди, которые живут в тех районах, которые сейчас обычный казахский народ, они, конечно, очень обрадовались и с облегчением восприняли то о том, что был закрыт наш Симпалатинский полигон. И это дало в них надежду в будущее. И, наверное, оно дает больше сил, чтобы пережить те страдания, которые они пережили. Қазіргі таңда Шымкент қаласында ядролық сынаққа қатысқандардың тізімінде 1200 азамат тіркеуде, ал оның ішінде аты жөні тізімге енбеген азаматтар қаншама. 20 жыл бойы полигон аумағында тұрып қызмет етіп 400 жарылысты көзбен көріп бастан өткергендердің бірі сол сәтті қайғыра еске алды. Мен мына Семей ядролық сынақ полигонын маңайында 1965 жылдан 1986 жылға дейін 20 жыл бойы қызмет жасадым. Ауыл шаруашылықта мына құрылысты сол жерде совхоздарда құрылыс басқардым. Сол жердегі мына болған полигондағы болған оқиғаларды, болған мына атылыстарды, болған жарылыстарын 400-дей астам өз басымнан өткіздім. Соның біреуі 1965 жылы мына жер бетінде жарылған атомный бомбаның біреуін өз көзіменен көрдім. Аллаға шүкіршілік, мынандай қазақ халқы өзінің тәуелсіздігін алып, еліміз тәуелсіздігін алып, бүкіл әлемде барлығы мойындап отыр. Біздің Қазақстан тоқтатқаннан кейін АҚШ та тоқтатты, Қытай да тоқтатты, өздерінің басқа мемлекеттерде өздерінше бұның несін тоқтатты. Бірінші президентіміз атсалысып өте мына организация Объединенная Нацияда үлкен жұмыс жасап жатыр ғой. Ойлаймын, что бұндай полигондар бүкіл әлемде бәрі жабылады деп. Соған өзім ниетімді, Алла ниетімді қабыл етсін деп отырмын, себебі бұндай
полигондарды еліміз, жасымыз, басқа адамдар біз болашағымызды ешкім көрмесін деймін. Ядролық жарылыстың салдарынан мыңдаған адам қатерлі ісік, жүйке ауруларына шалдығып, көптеген сәбилер өмірге мүмкіндігі шектеулі болып келді. Әрине, бұл ойланған әрбір жанның көңіліне кірбің ұялатпай қоймас. 2013 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Шығыс Қазақстанға жасаған сапарында 1,5 миллион гектары бар бұрынғы полигон аумағында радиация жоқ екен, ондағы жердің жарамды екен айтқан болатын. Мақсат Тоқсанбай, Мадияр Жапархан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.